Өткен жылы Қазақстанда 7000-нан астам адам өз-өзіне қол салмақ болған осы көрсеткішпен еліміз әлемдегі ондықтың қатарына еніпті. Мамандар мұндай жағдайларды болдырмас үшін түрлі іс-шараларды қолға алған. Атап айтар болсақ, Білім Foundation қоры түрлі аймақтарда суицид тақырыбында шеберлік сағаттарын өткізіп жатыр. Бұл жолы қор мамандары қаладағы нөмір 3-ші емханада бас қосты. Жиынға білім басқармасына қарасты мекемелерден және медицина саласының қызметкерлері қатысты. На сегодняшний день бүгін біз қаладағы медицина ұйымдарының басшыларын жинадық. Оларға баланың және жасөспірімнің психикалық саулығының маңыздылығын түсіндіргіміз келеді. Мәселен, біз семинар өткізген өзге облыстарда өзіне қол салу фактісінің айтарлықтай азайғаны байқалады. Жалпы бұл бағытта 2019 жылға қарай 350 дәрігерді дайындықтан өткізу жоспарлануда. Жоспар жүзеге асса, елімізде суицидке баратын жастардың қатары азаймақ. Себебі оңтүстікте 2015-2018 жылдар аралығында өзіне қол салуға оқталған 205 жағдай тіркеліпті. Өкінішке орай оның 144-ін аман алып қалу мүмкін болмаған. Осы көрсеткіш бойынша оңтүстік өңірі республика бойынша 8-9 орыннан көрінген.